Армысыз көрермен, Алматы арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда Қайрат Советбекұлы және әріптесім Бұлбұл Қалнұр қосы. Қазір көретіндеріміз. Бизнестің бірнеше саласында карантиндік шаралар жеңілдетілмек. Бұл жайында бүгінгі үкімет отырысында белгілі болды. Бизнестің жұмысына бөгет жасамай, туындаған проблемаларды бірлесіп шешуіміз керек. Алматыда қару-жарақ пен оқ-дәрілер жасырынған қойма табылды. Тұтас арсенал сақтап келген күдіктілер қолға түскен. Футзалдан Қазақстан құрамасы Финляндияны 6-2 есебімен ұтып, топтың көш басына шықты. Хабарымыз бастаймыз. Еліміздің бірнеше өңірімен Алматыда жарықтың сөнуіне байланысты электр жүйесіне жауапты отандық басқарушы компания ақаудың неден шыққанын атады. Жүйелік оператор сайтында электроэнергияны тасымалдау кезінде жүйеге қатты күш түскені жазылған. Осы себептен оңтүстік Қазақстанның басым бөлігі жарықсыз қалыпты. Сондай-ақ компания қазір апатты жою жұмыстарын жүргізіп жатқанын мәлімдеді. Қала тұрғындары жарықпен қиындық туындағанын бүгін түскі 12-лер шамасында хабарлай бастаған еді. Мегаполистің кейбір бөлігінде бағдаршамдар істен шыққан. Бір шама шағын және орта бизнес нысандары уақытша жұмысын тоқтатты. Ал Алматы жарық компаниясы жоғары вольттық желілер қалпына келтірілгенін жеткізді. Халықаралық әуежай, теміржол, вокзалдар мен ауруханалар штаттық режимде жұмыс істеп жатыр. Айта кетсек, мұндай мәселелер көршілес Қырғызстан мен Өзбекстанда да туындаған. Соңғы мәліметке сәйкес, Алматы өңірінің жарықпен қамтитын электр торабының жұмысы толық қайта қалпына келтірілді. Бұл туралы еліміздің электр жүйесіне жауапты басқарушы компания мәлімдеді. Қазақстанда соңғы аптада коронавируспен сырқаттану 1,5 есеге өсті. Ол туралы денсаулық сақтау министрі Ажар Ғиният айтты. Өткен тәуліктің өзінде 9000-нан астам адам індет жұқтырған. Ал қауіпті дертке шалдыққан 407 науқастың жағдайы ауыр. Үкімет өлім жетімге жол бермес үшін және дерт салдарынан экономикалық жағдайды төмендетіп алмас үшін қандай шаралар қолданбақ? Асылбек Тойбек айтсын. Коронавирус инфекциясының омикрон нұсқасының таралуы барлық елде байқалып отыр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Еуропалық өңірінің деректері бойынша соңғы 2 аптада 54 елдің 43-інде ауру өрши түскен. Қазақстанда да науқастардың саны күрт көбейді. Әсіресе Ақтөбе облысында сырқаттану 53 есеге артқан. Сонымен қатар Маңғыстау, Атырау, Қызылорда облыстарында және Нұр-Сұлтан мен Шымкент қалаларында да жағдай мәз емес. Абырой болғанда өлім-жітім барлық өңірде төмен дейді еліміздің бас дәрігері. Коронавирустың күрт өсуі республикадағы инфекциялық ауруханалардың толуына әсер етті. Соңғы айда инфекциялық төсектерді қамту 18%-дан 38%-ға дейін 2 есе ұлғайды. Төсек қорының 50%-дан астам аурулармен қамтылуы Нұр-Сұлтан қаласында, Ақмола, Ақтөбе, Алматы және Павлодар облыстарында анықталып отыр. 50%-дан астам реанимациялық төсектердің толуы Нұр-Сұлтан қаласында анықталды. Бас дәрігердің айтуы бойынша вирус жұқтырған адаммен жақын байланыста болған және симптомсыз науқастардың 7 тәуліктен кейін тапсырған ПТР тесті теріс нәтиже көрсетсе, әрі қарай карантинде отырмайды. Ал егер қандай да бір себептермен 7 тәулікке арналған ПТР тест тапсырылмаса, онда карантин тесті қосымша тапсырусыз 10-шы күн аяқталады. Бұл ашық қосымшасындағы мәртебенің өзгеру мерзімдері қайта қаралумен байланысты болып отыр. Мысалы, коронавирус бойынша көк мәртебесі бар тұрғындар үшін барлық аймақтарда бір қатар шектеу алынып тасталды. Эпидемиологиялық қауіп аймағына қарамастан көк мәртебесі бар болған кезде отельдерге, қонақ үйлерге, әуежайларға, теміржол, автовокзалдарға, халыққа қызмет көрсету орталықтарына, қазпочта бөлімшелеріне, банктерге, асханалар түріндегі қоғамдық тамақтану объектілеріне, жабық базарларға, білім беру ұйымдарына, спа орталықтарына, сән салондарына, облысаралық, облысішілік, қалалық тасымалдарға шектеулерсіз кіруге рұқсат етілді. Жасыл мәртебесін пайдалану кезінде салтанатты еске алу, спорт іс-шаралары, көрмелер, форумдар шектеулерсіз өткізіледі. Спорт кешендерінің сауықтыру және діни ойын-сауық нысандарының сауда ойын-сауық орталықтарының сауда желілерінің қызметіне шектеу қойылмайды. Ал сары аймақта 70%-ға дейін, қызыл аймақта 60%-ға дейін мейрамханалар, мәдени объектілер, балалар мен ересектер үшін сауда және ойын-сауық орындары бойынша толымдылық ұлғайтылды. Елімізде пандемияның бүкіл кезеңінде бизнестің барлық салаларында карантиндік шаралардың мұндай кең ауқымды жеңілдіктері болмаған. Коронавирустық таралуына жол бермеу жөніндегі ведомствоаралық комиссия Атамекен палатасымен бірге мемлекеттік басшысының бизнеске арналған карантиндік шектеулерді қайта қарау жөніндегі тапсырмасын ескере отырып, тиісті шараларды әзірлеу қажет. Бизнестің жұмысына бөгет жасамай, туындаған проблемаларды бірлесіп шешуіміз керек. Денсаулық сақтау министрлігі мен әкімдіктер вакциналау және ревакциналау жұмыстарын күшейту тиіс.
Бұдан бөлек еліміздің бас дәрігері егер карантин шаралары орындалмаса, оқушылар онлайн оқитынын ескертті. 600-ден астам оқушысы бар білім беру ұйымдарында толтыру 20%-дан аспауы керек. Бастауыш мектеп оқушылары штаттық режимде білім алады. Бұл ретте оқыту форматын таңдау кезінде міндетті түрде вакциналау мен қамту деңгейі ескеріледі. Ал жоғары оқу орындары мен колледждерде де сараланған тәсіл енгізілген. Яғни дәрістер онлайн, қалған сабақтар икемді кесте бойынша штаттық режимде өтуде. Асылбек Тойбек, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан. Елімізде бір тәулікте инфекцияны 9000-ға жуық қазақстандық жұқтырған. Бұл өткен аптамен салыстырғанда 1,5 есе аз. Антирейтингте әлі де Елорда тұр. Мұнда 1600-ден астам адам індет жұқтырған. Ал Алматыда 1,5 мың азаматта вирус анықталса, Қарағанды облысының тұрғындары мен қонақтары арасында 1200-ге жуық дерек тіркелген. Сонымен қатар Еуропадағылар омикрон COVID-19-дың соңғы штамы болуы мүмкін дейді. Ғалымдардың болжамы бойынша аурудың күрт өсу кезеңі аяқтала салысымен жаһандық иммунитет пайда болады. Омикрон толқыны бәсеңдегенде бірнеше апта немесе ай ішінде бізде иммунитет пайда болады. Кейбіреулерінде ол вакцинация нәтижесінде, басқаларында ауырып шыққаннан кейін дамиды. Маусымдық фактор да маңызды. Осы жылдың соңына қарай COVID қайта оралуы мүмкін, бірақ пандемия болмауы ықтимал. Еліміздің батыс өңірін дамытуға 1,7 триллион теңге бөлінеді. Бүгін үкімет отырысында ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров Ақтөбе, Атырау, Маңғыстау, Батыс Қазақстан өңірлерін кешенді дамыту жоспарын таныстырды. Оның аясында жаңартылатын энергия көздерін дамыту, цемент өндіру зауыты, титан циркония кендерін қайта өңдеу жөніндегі тау-кен байыту кешенін салу және тағы басқа ірі жобаларды іске асыру көзделуде. Шетелдік инвесторларды тарта отырып, ерекше индустриялық аймақ құрылатын болады. Сонымен қатар 1300 шақырымнан астам автомобиль жолы жаңғыртылады. Денсаулық сақтау және білім беру жүйелері қызметтерінің қол жетімділігі мен сапасын арттыру үшін қазіргі заманғы инфрақұрылым құрылатын болады. 18 ауылда денсаулық сақтау нысандары салынады. 224 мектеп жаңғыртылып, оңалту орталығы салынады. Сонымен қатар Ақтөбе қаласында колледж студенттері үшін 2 жатақхана салу жоспарлануда. Алматыда полиция қызметкерлері қару-жарақ пен оқ-дәрілердің қоймасын әшкерледі. Күдіктілер Шаңырақ ықшам ауданына қарасты жеке тұрғын үйде тұтас арсенал жасырып келген. Тәртіп сақшылары тексеру барысында еден астынан 12 граната, дулығалар мен қалқаншалар, тегі соңғылы мылтықтар және атыс қаруларын тапты. Полиция қару-жарақ жасырып келген 4 адамның жаппай тәртіпсіздікпен тонауға қатысы бар екенін хабарлады. Күдіктілер қолға түсіп, қылмыстық іс қозғалды. Қайдан алдыңыздар оны? Неден? Қару-жарақ магазинінен. Қаңтар оқиғасы кезінде оқ тиіп жараланған 30 жастағы келіншектің оқиғасы шетелдік арналарды да бейжай қалдырмай отыр. Айтуынша, бейберекеттен кейін 2 аптаның ішінде әлемдегі жетекші арналар хабарласып, оқиғаның мән-жайын сұраған. Балаларына дәрі алуға шыққан Шолпан Бегайдарова Алматыдағы қақтығыс кезінде қатты жараланған еді. Күрделі отадан кейін үйіне шығарылған жалғыз басты ананың қазіргі жағдайы қалай? Ұлағат арғын толықтырады. Шолпан Бегайдарова сол күнгі болған оқиғаны қорқынышпен еске алады. 6 қаңтар күні 3 баланың анасы қызының дене қызуы көтеріліп, дәріханаға бармақшы болған екен. Ойламаған жерден содырлар денесіне 3 жерден оқ атқанын айтады. Бірден жедел жәрдем шақырмақшы болып ауруханаға хабарластым. Олар телефондарын көтермеді. Сол уақытта Алматыда содырлар бүлік салып жатқан еді. Кейіннен есімді жоғалттым. Көзімді ашсам ауруханада жатыр екенмін. Кімнің апарғанын да білмеймін. Шолпан сол күні қалалық жедел шұғыл көмек көрсету ауруханасына жеткізілген. Күрделі ота кезінде денесінен 3 оқ алыныпты. Салдарынан бүйрегі мен басқа да органдарына қатты зақым келген. Дәрігерлер тоқішектің жарақаты, жамбас сүйегінің сынуы және травматикалық шок алды деген диагноз қойыпты. Қатты жараланған қала тұрғынына шұғыл көмек көрсетіліп, дәрігерлер 12 мүшесін аман алып қалыпты. Люди незнакомых много очень пишут. Ауруханадан шыққалы бері жағдайымды біліп, жан-жақтан хабарласып жатқандар көп. Алғысымды білдіремін. Тіпті шетелдік арналардың өзі байланысқа шығып, оқиғаның мән-жайын айтып беруімді сұрап жатыр. Қиын сәтте аман қалғаныма шүкір. Шолпан Бегайдарованың қазіргі жағдайы бір қалыпты. Амбулаторлық ем қабылдау үшін үйіне жіберілген. Қазір денсаулығына байланысты еңбекке жарамсыз халде. Оның үстіне отбасы жалдамалы пәтерде тұрады екен. Қасіретті қаңтар оқиғасында оққа ұшып аман қалған жанға қол ұшын созып көмектесемін деушілер экранда көрсетілген нөмірлерге хабарласуына болады. Ұлағат Арғын, Ғани Қалуов, Алматы арнасы.
Қаңтар оқиғасы кезінде ланкестер қаладағы 11 тұрғын үйге шабуыл жасаған. Террористердің заңсыз әрекетінен жапа шеккен тұрғындар оқиғаның қалай болғанын арна тілшілеріне айтып берді. Олар алдымен 5 қабатты үйдің жертөлесіне түсіп өрт қоймақ болыпты. Кейіннен жоғары қабаттағы терезелерге оқ атып тұрғындардың берекесін қашырған. Мәселенің мән-жайын әріптесім айтады. Бул бейне кадрлардан ланкестердин тургун үйгө калай шабуул жасаганын аңгарууга болот. Тургундар алардын бул ишке абдан дайындалганын айтат. Себеби үйдө өрт эмес, бурун алдымен биринчи кабатта орналашкан мейрамканалар менен дамканалардын бейне бакылоо камераларын, сондай-ак дабыл какыш курулгуларын сындырып, истен чыгарган. Содан кийин гана жумушка аракеттерине көчүптү. Тургун үйдүн ишин эмес, жер төлөнү өртөгөндөрү да бекер эмес дейт алар. Biz bastapkıda örttü özimiz söndürmek bolduk. Şamamen körşilerden 30-40 adam jinaldı. Öz basım 2 şelekpen jügürüp jürüp örttü söndürüge tırıstım. 2-nji qabattağı körşi terezeden şlang şıgarıp suudı sol jerden jiberdi. 5 qabatlı tırgın üy Sätpaev köşesinin boyunda ornalaskan. Joldun arğı betinde kala akimdiginin ğimaratı var. Lankesterdin bir tobu akimdik ğimaratın örtese, endi bir tobu sol mañayğa jaqın jerdegi üylerge şabuldagan. Mundagı tırgındar boyların üreği men qorqınış basqanın aytat. Atılgan mıltık pen tapanşanın dawıstarı qatty estilip jatty. Terezeden qarauğa mümkündük bolmadı. Esigimizdi içten ilip tınış oturuudan basqa amalımız bolmadı. Üyden şıgıp qaşıp ketuge de qorqtıq. Dalağa şıqsaŋ at шабыстың дәл ортасына түсесің. Оқиға салдарынан тұрғын үйге келген шығын көлемі ауқымды. 44 пәтердің терезесі жарамсыз қалды. Оны қалпына келтіру жұмыстарын қала әкімдігі толығымен өздері жүргізетінін айтты. Біз дер кезінде тұрғындардың басын қосып, кімге қандай шығын келгендерін жаздып, әкімдікке хат жолдадық. Қазір олар алғашқы көмек көрсету жұмыстарын бастап та кетті. Бізге мердігер компания бөлді. Аз уақытта пәтерлеріміз қайта қалпына келтіріледі деп үміттенеміз. Қала әкімдігі ланкестік салдарынан жалпы мегаполис бойынша 11 тұрғын үйдің зардап шеккенін растап отыр. Алдағы уақытта олардың бәрі кезең-кезегімен қайта қалпына келтірілетін болады. Сондай-ақ шығын көлемі жергілікті бюджет есебінен өтелмек. Жанар Ғаниқызы, Ұлағат Арғын, Диас Махамбетов, Сағынғали Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Алматыға кәсіпкерлік субъектілерін қалпына келтіру жұмыстарын бағалау үшін келген кәсіпкерлерді қорғау омбудсмені Рустам Жүрсінов мегаполистегі ең көп зардап шеккен сауда үйлерін көріп шығып, кәсіпкерлермен сөйлесті. Олардың мұңын тыңдап, ұсынысын жеткізді. Мұнда әсіресе өз кәсібін дөңгелетіп жүрген 180-нен астам жалға алушы бірталай шығынға батқан. Кәсіпкерлердің тауарлары және құжаттары да толығымен жоғалып кеткен. Biz endi mümleketten eştik artık zat sırap atkan jok biz. Osı 5 gününgi bolğan lankestik oqiga barlığımızın qabırğamızı qayıstırdı. Barlığımıza oñay bolğan jok. Sondan bizdin osı magazinde 90-95% bizde arendatorlar şığınğa ısıradı. En az degende milyon tenge, en az ol minimalni. A joğarğısı men aytpay qoyan. Sondıqtan biz barlıq quzurlu organdarğa janayqayımız jetkizgimiz keledi. Алматыда қаңтар оқиғасынан 1611 бизнес субъектісі зардап шеккен. Келтірілген залалдың жалпы сомасы 94,8 миллиард теңгеден асқан. Кәсіпкерлерді қорғау омбудсмені Рустам Жүрсінов қазіргі уақытта кәсіпкерлік қоғамдастыққа қолдау көрсету өте маңызды екенін жеткізді. Өйткені ел үшін осындай қиын және жауапты сәтте жұмыс орындарының қысқаруына және ұйымдардың банкроттығына жол беруге болмайтынын атап өтті. Biz de özümüzün Atamekan Palatası'nın saytlarında osu 3-4 gün bürün mälindeme jasağanbız. Hükümettik komissiyasının jumıs tertibi aumaktık komissiya kuruladı äkimşilikte. Ol kalay jumıs deyit, kanday mezinde arzlar karayt, arzlar kalay beru kerek tertibi bäri sol jerde şuurlanğan. Onu är bir kasipker jeke öz tanısuunan mümkündük bar. Футзалдан Қазақстан құрамасы Нидерландыда өтіп жатқан Еуропа чемпионатында алғашқы жеңісіне қол жеткізді. Спортшыларымыз Финляндиямен өткен ойында қарсыластарын 6-2 есебімен ұтып, өз тобында көш басына шықты. Ал мергендігімен көзге түскен қақпашы Лео Гита қатарынан өткен 3-1 кәрі құрлық бәсекесінде гол соғып, тарихи нәтижеге қол жеткізді. Әріптесім Берей Қанапиянов жалғастырады. Отандастарымыз Еуропа чемпионатының 2-ші матчында сенімді түрде жеңіске жетті. Бұл жолы ұлттық құрама сапынан Азат Валиулин мен қақпашы Лео Игита бір-бір голдан соқса, Арнольд Кноуп пен Біржан Оразов дубль авторы атанды. Ортаға қарай Біржан Оразов! Дубльдің авторы атанды!
Одан бөлек әлемнің 5 дүркін үздік қақпашысы деген атағы бар Лео Игита Финляндияға қарсы ойында мергендігімен көзге түсіп, Қатарынан 3 Еуропа чемпионатында гол соққан қақпашы атанды. Бұған дейін 2016 жылы Сербияға, 2018-де Испания қақпасына гол тоғытқан еді. Будет подключаться. И это гол! Игита! Бүгінде Қазақстан жаңартылған әлемдік рейтинг кестесінде 7-ші орында тұр. Алғашқы үштікте Испания, Бразилия, Аргентина орналасқан. Ал ұлттық құрамада доп тебетін жас спортшы Жомарт Тоқаев байрақты бәсекенің бірінші кездесуінде соққан алғашқы голын Қазақстан халқына арнады. Өздеріңіз білесіздер, бізде командамызда толық игроктар жоқ әлі. Көбісі ауырып жатты және де травмалық қағымдар бар. Ең бірінші голымды осы Еуропа чемпионатында салған голымды барша қазақ халқына арнаймын. Айта кетейік, футзалшыларымыз әзірге бір жеңіс және бір тең ойынмен 4 ұпай еншілеп өз тобында көш бастап тұр. Келесі матч 28 қаңтар күні Италияға қарсы өтеді. Мерей Қанапьянов, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Қорытынды жаңалықтарда қайта қауышқанша.